Көпшілік көрерменнің көңіліне шыққан жұлдызды жекпе-жек жобасының үшінші маусымы эфирге шығады. Алғашқы бағдарламасы 3 наурызда Хабар телеарнасынан көрсетілетін жаңа ән сайысының жаңа маусымдағы өзгерістері туралы тілшіміз Гүлжан Көленқызының бейнематериалында. Жаңа маусымның жаңалығы көп. Ең негізгісінен бастасақ, жекпе-жекте жеңіп шыққан әнші бұрын шетелге саяхаттауға мүмкіндік алса, биыл темір тұлпарды тақымына байлайды. Қорытынды сынға жету де оңай емес. Себебі биыл ұйымдастырушылар қатысушылардың танымалдығына емес, ерекше дарынына басымдық беріпті. Өзінің вокалдық қабілетімен жұртты елде таңғалдырып жүрген әншілерді жинадық. Және де бұрын көпшілік таны білмейтін әншілерді де шақырып отырмыз. Сосын көптен бері халықтың ортасында орындалмай еткен әндер жұлдызды жекпе-жекте айтылып жаңғырып жатады. Жұлдызды жекпе-жектің ең бірінші жетістігі де, ең бірінші миссиясы да сол деп ойлаймын. Үшінші маусымда жүргізуші тізгінін жобаның бұрынғы жеңімпаздары Қайрат Нұртас пен Ерке Есмахан ұстайды. Кіл мықтыдан кім мықтыны анықтайтын қазылар алқасының жаңа маусымнан күтері көп. Жекпе-жек деген атының өзі айтып тұр, бұл кәдімгі үлкен бәсеке алаңы, бұл дода. Қазақ өнерін бүкіл әлемге паш ететін бір кереметтей бір сенсация. Көреміз деген үмітіміз жоқ емес. Әйтсе де алдағын алла біледі, себебі кейде біз үміт артып отырған жаңағы байқауға қатысушыдан көрі мүлдем көңілден таса ешкімге бейтаныс жүрген бір әншілер, өнерпаздар ашылып келіп бір күтпеген бір тосын сый сыйлауы мүмкін. Жұлдызды жекпе-жектің жаңа маусымында 12 әнші бақ сынайды. Алғашқы бағдарлама 3 наурызда Хабар телеарнасынан көрсетіледі. Дәстүр бойынша тікелей эфирде өтетін қорытындысында көрермендер сүйікті әншісіне дауыс бере алады. Гүлжан Көленқызы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматы.